Алып тасбақа. Бұл үлкен мұхиттағы жағдай. Ондағы барлық тіршілік атаулы бақытты өмір сүруде. Балықтар мен тасбақа суда жүзіп, тез қимылдап, суға секіріп, бір-бірімен тату-тәтті ойнайды. Бірде олар тасбақаға: "Сен жай қимылдайсың", – деп оны ілестірмей жүзіп кете береді. Тасбақа олардың айтқан сөздерін көңіліне алмайды. Достық сезімімен арттарынан ілесіп келеді. Ай өтеді, күн өтеді, олар есейіп өсе береді. Бір кезде мұхит тартыла бастайды. Не болды екен деп барлық балықтар уайымға батып, шу-шу етеді. Мұхитты қоршап тұрған таудың үлкен тасы домалап, су сыртқа аға бастайды. Су деңгейі төмендей береді. Балықтар төменге сүңгіп, індеріне тығыла бастайды. Кейбір балықтар қатты ағыстан сумен бірге ағып кете жаздайды. Бір кезде қараса, тасбақа сумен бірге ағып бара жатып, арқасымен тесікті жауып қалады. Балықтар тасбақаға көмектесіп, тастарды жинап, тесікті бітеуге көмектеседі. Сөйтіп алып тасбақа мұхиттағы барлық балықтарды аман сақтап қалады.